Слар ТВ телеканалында Қарақалпақстан онлайн информациялық бағдарламасы. Студияда сізбенен Бимария Минисова. Тәсіле бағдарламамыздан орын алған хабар һәм жаңалықтардың қысқаша мазмұнымен танысың. Адалет социал-демократиялық партиясы жетекшісі пайтақтымызда болды. Әжінияз Қосыбай ұлы туылғанының 200 жылығы кең түрде белгіленбекте. Бұқаралардың машқалары ұнамлы шешілмекте. Енді сіздерге осқымде басқа жаңалықтар ақында қысқаша мағлұмат беру өтеміз. Пайтақтымыздың Нөкіс қаласында жайласқан Қарақалпақстан медицина институтында Адалет социал-демократиялық партиясы жетекшісі Рабахан Махмудова менен ұшасу болып өтті. Дәслеп хабарымыз міне ұсқақында. Ләжді дәслеп партия жетекшісі сөзге шығып, өткен 5 жыл ішінде әмелге асырылған жұмыслар ам, алдағы істенуі керек болған жұмыслар ақында мағлұматлар беріп өтті. Атап өтілгенінде медиа пунктілерін тұрақлы түрде жолға қойып, үгіт-насихат құралылары, тарқатпа материалдардан пайдалануды кеңейтіру, сайлау техногендерін кеңірек пайдалану зәрур. Партия жетекшісінің сайлаушылармен ұшырасуын айнеосы Қарақалпақстан медицина институтында өткерілгенлігінің өзіне тән себебі бар. Жастар һәм медицина мәселелері партияның ең басты мақсаты һәм вазипаларының бірі. Бұны 1 миллион 100 мыңнан астам партия ағзаларының 32%-ін медицина қызметкерлері құрайтұғынлығынан да білсек болады. Әләж дауымында медицина қызметкерлері тарапынан партия басламасыменен біргелікте, бүткіл дүнияда заманауи тенденцияға айланып баратырған ақылы медицина тізімінің хуқи тикарларын іслеп шығару, денсаулықты сақлау тізімін тұрақлы түрде санластыру, электрон поликлиника мен жеке электр анкета тізімлерін енгізу идеяларын тұрақлы түрде жолға қою керектігі бойынша айрықша атап өтілді. Партияға кіртілген 9 жөнелістің 5-ші жөнелісінде денсаулықты сақлау тарауына айрықша ұтвар қаратылды. Хам бұнда әсіресе халқымыздың денсаулығын еледі жақсылау, сапалы медициналық жәрдем көрсету, ақылы медицина системасын іслеп шығару, электрон поликлиника жұмысларын жақсылау, хам балаларымызды мектеплерде жылына 2 мәрте стоматология менен бипул тексеруден өткеру осы партияның тикарғы мақсатларының біріне кіртілген. Хам біз бұдан жүдайым қуаншылымыз. Мағлұмат үшін Адалат социал-демократиялық партиясы орайында білім һәм денсаулықты сақлау уәкілдерінің хуқларын тәмилеу, олардың минет жолын қолдау-қолдау мәселелері тұрады. Соныңменен бірге әләжді парламент һәм махалле кеңестері депутатларына талабалар да сөзге шығып, өз сайлауалды бағдарламалары ақында мағлұматлары беріп өтті. Кандидаттар һәм әділ жәмиетке қарай деген бір шақырықтың өзі бір халқымызды бір тәрбиетін көтереді. Елде де бір өздерін жетілістіруге, халқымыздың бір рауажлануға, Өзбекстан, Қырғызстан халқының рауажлануында партиямыздың жастары халқымызға бір жақсы қызмет етеді деп өзімше ойлап отырдым күніменен. Ұшырасу жұмағында қатынасушы жастар һәм медицина қызметкерлері өздерінің қызықтырған сұрауларын беріп, тарау қанегелері тарапынан жауаптар алды. Халықтың мұражатларын системалы шешу, әсіресе оларды қинап кетірген мәселелерге өз уақытында шешім табу бойынша Беруни районында бірқанша жұмыстар әмелге асырылмақта. Нөбеттегі репортажымызда міне осы хақында сөз етеміз. Райондағы ең алыс аймақ есепланған Қызыл қалада 2108 шаңырақ табиғи газбенен тәмиленіп атырған болса, бұл аймақтағы ауыл бұқаралар жиынында да 372 шаңырақта табиғи газге жалғанған. Айтып өтуіміз керек, Кесікті бұқаралары тарапынан табиғи газ басымы төменлегені бойынша келіп түскен мұражатларға тикарланып, Беруни тұман газ, газ таминаты қызметкерлері тарапынан 1,2 километр газ трубалары реконструкцияланып, диаметрі 114 болған жаңа трубаларға алмастырылған. Нәтижеде 89 шаңырақта табиғи газ басымы жақсыланып, газ тежеуші құрылмалар да орнатылды. Соныңменен бірге Шаббаз ауыл бұқаралары жиыны аймағында да 1,2 километр ұзынлықтағы газ трубалары ремонтланып, 1200 шаңырақтың табиғи газбенен байланыслы машқалары ұнамлы шешілді. Кристалл қалы мазылымызге яңгеттен тамырлашылар олып борылды, қазір күнде 89-та үй қожалықтарымызға табиғи газды газ басымы күшейтіліп, халқымыздың мұражатлары өз шешімін тапты. Қазіргі уақытта барша табиғи газдан пайдаланушы қораларымыз энергия тежеуші құрылмаларын орнатты ва Құдай қаласа бұл жыл хам көз яз күз қыш маусымынан толық есен-аман өтіп, қораларымызды жақсы жасауға шараптар жаратып береміз деген үміттеміз ва бұның яқал амалда көріпміз. Қазіргі күнде Қызыл қала халқы мәзінде жем 372 ханадан табиғи газдан пайдаланып, шұндан ең алыс жері Кесіктау ахалы мәнзілі. Кесіктау ахалы мәнзілінде жәмет 110 ханадан табиғи газдан пайдаланып келмақта. Әуелгі халатында бұл ханаданларға диаметрі 50-лік газы тұрба білен кеп тұру еді. Газ қыш айларында толық кетіп бармас еді. Мұхтарым президентіміздің тәжәббісі бе фарманлары ілі бұл жерге диаметрі 114-лік трубадан табиғи газ алып келінді. Қазіргі күнде уже ремонт ішлері тамам болып, яқынданып ханаданлыға
100% табиғи газ жеткізіп берілді. Ахалыға кіріп көріп, бірқатар көрішлеріміз нәтижесінде ахалы азын мәмнін. Ең ақырғы ханаданға дейін бір темпті бір басымды табиғи газ жанып кемекті. Президенттің міне осындай ітібары хам жәрдемі менен халықтың машғалары ұнамлы шешіліп, аймақ тұрғынларының міннедар болуына ерсілмекте. Алдыңғы бағдарламамызда хабар бергенімізде президенттің белгілі қарғалпақ шайыры хам ойшылы Әжінияз Қосыбай ұлы туылғанның 200 жылығын кең белгілеу хақындағы қарары қабыл етілген еді. Бүгінгі күнде болса орынларда шайыр өмір жолын хам дүретушілігін кең үгіт насихатлау мақсатында түрлі ілажылар әмелге асырылмақта. Мәбеттегі репортажымызда міне осындай орынлардың бірінен сөз етеміз. Әжінияз шығармаларының тілі басқа классик шайырларға қарағанда. Бердағ атындағы Қарақалпақ мемлекеттік университетінің шет тілдері факультеті тарапынан шөлкемлестірілген ләжға профессор оқытушылар, факультеттің талантлы студент жастар қатынасты. Шығып сөйлегелер президентіміздің айрықша атыбары менен шайырдың 200 жылдығы юбилейі оралларда кең түрде белгіленіп атырғанлығы. Бұл бағдарда болса көптеген жұмыстар алып барылып атырғанлығын айрықша атап өтті. Әжінияз Қосыбай ұлы 19-шы әсірдегі Қарақалпақ халқының ұлы данышпан шайыры, Қарақалпақ әдебиетінің ірі тұлғасы, шайыр Қарақалпақ әдебиетінде лирика, эпикалық поэзияны рыжландыруменен бірге айтыс жанрының да шебер дүретушісі болып есепланады. Оның лирикалық шығармалары менен бірге бозатау поэмасы халқымыздың кеуінен терең орын алған. Өз дүретушілігі менен туған жерге деген сүйіспеншілікті, қоздалықты жырлап, халықлар достығын бекемлеуге мінәсіп үлес қосқан шайыр шығармалары келешек әулетқа да бейбаға мирас болып мәңгі жасауы сөзсіз. Бұдан мақсат біздер өтміштегі ата-бабаларымыздың тарихы, ұлы тұлғаларымыз, олардың Қарақалпақ халқының өтміш тарихын белгілейтұғын шығармаларын үйрену, милли үріп әдетлеріміз, осылардың барлығын студент жастарға жеткеріп беру мақсатында дүретушілігінен сондай үзінділер, әдеби кешелер, олардың шайырдың дүретушілігін зерттеген ілімпаздардың іліми жұмыстарымен таныстыру мақсат етілген. Ибрайым Юсупов Әжінияз бабамыздың дүретушілігіне сондай жоғары баға берген. Өзінің құс қатарларында жұлдызларды жерге үңілтпек болсаң, жаман шайырларды түңілтпек болсаң, егер мен өлгенде тірілтпек болсаң, айт сен Әжінияздың құсықларынан деп бабамызға жоғары баға берген. Айрықша атап өтуіміз керек, Әжінияз Қосыбайұлы туылған күнінің 200 жылдығын белгілеу ЮНЕСКО-ның халықаралық юбилейлер режесіне кіргізілгені де, оның дүретушілік мирастары ұлыма Әнсәнілік Ахметке ие екендігіне дерек береді. Бүгінгі күнде дүния мәдениетін Қарақалпақ әдебиетінің белгілі шайыры Әжінияздың мазмұнлы қосқыларсыз көз алдымызға келтіріп болмайды. Әләжде студенттер тарапынан шайырдың дүретушілігінен қосқылар атқарылып, сахналық көріністер қойып берілді. Мен гердей сатлап қойып қара өлен ырс боламын. Ай дегенде өлеңді қоя берме, қоя берме. Қазақта мен іште көп, дәм іште көп, бұрыннан көрмегенсің танымал дейім. Бағдарламамызды қысқа хабарлармен дауам етеміз. Алымлар дәстеп кірет, ұйқы уақытында адамлар ортасында екі тәрепліме байланыс орнатуға ерісті. Басымлардың жазуынша алымлар арнаулы үскенелер жәрдемінде үйдің хар түрлі бұрышларында ұйқылап жатқан екі адамның санасын байланыстыра алған хам олар өзара хабар алмасқан. Айрым мағлұматларға көре алдын түслердегі байланыс ілімі фантастика сияқлы көрінген болса, бұннан былай бұл тұрақлы жағдайға айлануы мүмкін. Тәжірибе қатынасушыларының ми толқынлары мағлұматларды серверге ұзақлықтан ұзатушы құрылма арқылы бақыланған. Қатынасушылардың бірі санасы ұйқыға кеткеннен соң сервер мәлім бір сөз жаратқан һәм оны құлақшынлар арқылы зерттеудің екінші қатынасушысына жіберген. Тәжірибенің екінші қатынасушысы оянғанда ол бұл сөзді тәкірлай алған. Технология еле алымлар тарапынан үйренілмеген. Егер ол тасдиқланса, бұл ұйқы зерттеуінде ахметлі басқыш болады һәм рухи кеселіктерді емдеуде, көнлікпелерді үйретуде һәм басқа көплеген зерттеулер үшін пайдалану мүмкін дейді RemSpace компаниясы. Бүгінгі бағдарламамыз арқылы сіздерге жеткермекші болған хабар һәм репортажларымыз міне осылардан ибарат еді. Тақат Хамитбаев үшін рахмет, қош сау саламат болың, бізден жоқ аспаң.